біздің Тұрантова телеарнасы 2020 жылы оңтүстік өңірінің таулы аймақтары жайлы көп бағдарламалар түсірген болатын. Көп жағдайда кездескен ауыл адамдары біздің де ауылдың маңындағы Қаратаудың керемет жерлерін сүрсеңдер жақсы болар еді деген сұранысы көп болды. Көпшіліктің тілегі қабыл болған болар, темір тұлпарымызды сайлап, Кентау қаласына қарасты Майдантал ауылдық округінің Қаратауға бойлай еніп жатқан мекендерін бір шолып шықпақ болдық. Иә, қазыналы Қаратаудың қай ауылы арқылы барсаңыз да, табиғат өзінің жылдың кез келген мезгіліндегі көрікті сәнімен қарсы алатыны бар. Жылдың қай мезгілінде келсеңіз де, таудың көз тоймас көркі сені тамсандырып, тойдыра алмасы анық. Шетсіз де, шексіз табиғаттың осы бір жаратылысы адамзат баласын әр қашанда өзіне баурап тұратыны заңдылық іспеттес. Аласа қыратты, жоталы, сай салалы, шатқалды болып келетін Майдантал таулары қыстың көзі нұрын шашқан сәтте бізді еліктіріп барады. Қаратаудың Майдантал тұсындағы мекенін құс ұшар бейіктен бақылап келеміз. Иә, табиғаттың төрт мезгілінде Қаратау құбылып ерекше көріністер беретінін талай естігеміз. Сол құбылыстың бүгін куәгері болудамыз. Осы сәтті тамашалап, ой бөлісер жаныз дедік. Сөйтіп, тілегеніміз алдымыздан сұрамай-ақ кездесті. Құс ұшар бейіктен қарақорым болып көрінген жерге жеттік. Сөйтсек, бұл жайылымда жүрген қойлар екен. Қой болғанда да бір отар қазақи құйрықты қойлар. Қазақтың байырғы кәсібі мал шаруашылығымен айналысып жүрген Орынбетов Еркінбек Әмірұлынан тау беткейіндегі мал шаруасымен қай кезден бастап айналысып жүргенін, осыншама жетістікке жету үшін неше қойдан басталды дегендей сұрақтарды лек-легімен қоя жөнелдік. 2007-ден бастап мал шаруашылығымен айналысқанбыз. Енді қазір құда қаласа, ол кезде 80 баспен бастағанбыз. Әйтеуір мал санын көбейтіп, жаңа асылдандырсақ па деп жатырық. Бұл мал бағу да оңай емес, оңай шаруа емес. Енді қиыны да бар, ыстығы да бар, суығы да бар. Оған төзген адам ғана мал бағады. Осыны әйтеуір дамытып, мынау Қаратаудың етегінде қыстауда жайып жатқан жайымыз бар. Ата-бабамыз бұрын соңды өмір сүрген, енді артынан біз келе жатырмыз, кейін ұрпақ. Тақыласа, осыны әйтеуір дамытсақ па деген үміттеміз. Қазақ атам ертеден қойды қолға үйретіп, қажетіне жарата білген. Жесе ет, ішсе сусын, кисе киім. Қонағы келгенде дастарханның берекесін кіргізетінде осы ет. Бірақ бұл жарықтықтың да дұшпаны баршылық екен. Екі аяқты адам баласы болса, төрт аяқты да тау жұртқыштары да әлсін-әлсін Еркінбектің де мазасын алғаны бар. Иә, бәрін айт та бірін айт. Таудың көркін тамашалаймыз дей жүріп, мынадай қызықты кейіпкерге кездескен біздің жолымыз болды. Енді бұның да жауы көп. Әйтеуір төрт аяқты бөріміз бар. Анда-санда кездесіп қаламыз оғанда. Бір-екі рет кездескенім бар. Әйтеуір 5-6 алса малды көп, малды аман алып қалған кездеріміз бар. Сондай-сондай қиыншылықтары бар. Оның енді ол таудың бөрісі деген ол көзге көріне бермейді анша. Анда сонда әйтеуір кездесіп қалады, соны әйтеуір қорқыштап, үйтіп-бүйтіп малды аман алып қалуға тырысамыз. Бір әйтеуір бір күн шуақты күні мал бөктеріліп жатқан, өзім аттың басымен бұрбауы қырдан асып бара жатқанында алдымнан бір бөр кездесіп қалды. Соны әйтеуір жанымда мылтығым бар еді,
соны атып ізіне қуып, әйтеуір иттерім бар, жабылып жүріп бір алғанымыз бар. Оны енді айта берсең, мұның нелері жауы да көп. Әйтеуір төрт аяқтысы бар. Одан жаңа шүйбесі бар дегендей. Сондай-сондай жаулары бар енді. Ет жесең тісіңе кіреді, жемесең түсіңе кіреді деген сөз бар. Иә, расымен де қой етінің семіздігі оның жайылымына, күтіміне байланысты болып келсе, оны сол деңгейге жеткізіп, жемісін көрудің өзі де мұң екен. Таудың жусаны әсіресе өте пайдалы шөптің бірі. Дәрілігі өз алдына нағыз мал азығы дерсің. Таулай мақтың күн райына қарай аяқ асты құбыла кететін де бар. Сондай құбылмалы қыстың бір күндік оқиғасын Еркінбек мырза алға тартты. Бір жылы апрель айы іші, әйтеуір қыстың бір күні қаса қорық деген қысауасында апрель айы марттан содан жайма шуақ ашықтығын күн малды ұзатып жайып шығып кеткен. Кенет бұл шүйіріліп өзінен өзі тұман басып қалды. Содан ұзап кеткен қосы бар тағы қалдыңға жанында. Төрт сағат дегенде кештетіп түн қараңғыда әйтеуір бір жеткенім бар. Осыдан екі жыл бұрын. Осы таулардың етегінде әйтеуір оның да қиыны бар, ыстығы бар, суығы бар. Оны да әйтеуір шыдаған адам бағат. Ондай-ондай да қиыншылықтары бар. Қой шаруасының қиындығын, ит құстан қорғалуын, жұмыстың ыстығы мен суығын тілге тиек еттіңіз. Ал енді оның да бір қызығы мен көл-көсір пайдасы бар шығар, Еркінбек мырза. Енді қызық жері, оны әйтеуір жесең ет, сатсаң ақша, балашағаның бәрін әйтеуір осы малдың арқасында нәпақа тауып жүрген күндеріміз бар. Соңғы жылдары таулы аймақтың ауа райы да әлемдік жылуға байланысты өзгеріске ұшырауда. Осы жерде атам қазақта қу тіршілікті күйттей жүріп, ауа райының құбылысын жұлдыздарға, бұлттың көшуіне мән беріп, болжап бақылай білген. Өйткені ол болашақ шаруаны реттеу үшін аса маңызды рөл атқарған. Сол бабалардан қалған болжампаздықты Еркінбек мырзаның бақылай білгені бізді де қызықтырды. Бұл енді бұл Қаратау бала күнімізден осы жерде өстік, ойнадық, күлдік. Бұл Қаратау өзі төрт құбылады. Жазда жасарып, көктемде құлпырып, қызғалтақтар жайқалып, кілемше құлпыратын кездер болады. Күздің күні мұнарланып, ол да бір әйтеуір күздің белгісі ма, әйтеуір несімен, табиғатымен құлпырып тұрады күздің күні. Қыстың күні бір аппақ, қырқырдың бәрі ағымамыққа оран әдемі болып, осы Қаратауда өскеннен кейін, осы майдантал елінде өскеннен кейін Қаратауымыз осы біздің жанашырымыз, жанашырдай болып осыған қарап әйте жүрген жайымыз бар. Қоршаған ортаны, айналаңды төңірекке шолу жасап, азды көпті білгенде абзал. Еркінбектің де үлкендер айтқан әңгімелерге құлақ түре өскені байқалады. Ең қиыны өз ауылыңды, таулы аймағыңды білмеуде. Ал бүгінгі кейіпкеріміз ондай білместіктен алшақ екені көрініп тұрды. Мына күншығыс жақ бетте Үкашата деген Қаратаудың етегінде орналасқан сақабалар жерленген құдығымен жақсы елді мекен бар. Одан бергіде мұнарада өзіміздің жасажырық деген жер бар, орада да бұлағы бар жақсы. Одан күн батыс жақ бетінде Егізқара деген жер бар. Ол да керемет жерлер. Осы тауды мынау ынталы тар өзен деп айтылады мұнарада. Мұнарада бұрын ата-бабамыз қоныстанған әйтеуір
өзек өзектерде бұрын отырған осы ата бабамыздан қалған жерлердің бәрін әйтеуір бағалап қастерлеп несіне жетейік жаңағы деп осында жүрген жайымыз бар. Қай тірліктің болмасын, ыстығы мен суығы, қиыны мен қызығы болатынын айтып өттік. Бірақ осыншама шаруашылықтың ең бір улап-шулап түн ұйқыңды төрт бөлгізетін кезде болатын шығар. Көктем келатыр, мал төлдейтін уақыт келатыр, бұның да қызығы мен шыжығы бар. Енді құда қаласа жүз деп әйтеуір туған кезде соны игеру үшін адам жалдаймыз. Өзіміз семьямен жабыламыз құда қаласа. Сондай-сондай бір қиыншылықтар бар. Біреу алады, біреу алмайды. Сондай-сондай қиын қыстаулар алда әлі күтіп тұр бұның. Әйтеуір осы қыстан аман есен шықсақ, құда қаласа келеді ол да төлдеуге. Сол күтіп тұр бізді ең қиындау кез. Басқа ары қарай сосын жаз жайлауға көшеміз тауға қарай. Төлдетіп алсақ. Бірін айт та бәрін айт. Таудың көркін тамашалаймыз дей жүріп, мынандай қызықты кейіпкерге кездескен біздің жолымыз болды. Азды көпті қызықты деректерге құлақ түрдік. Қызғалдақтың отаны тарихтың қарт куәгері саналған қазыналы Қаратауды өзіміз ғана көріп біле бермей, өзгелерді таудың көркін тамашалауға шақырамысыз ереке. Мына жаз жайлау шыққан кезде өзі жазда құлпырып әдемі болып, қызғалдағы мен көктемде құлпырып бір әдемі болып тұрады. Сол үстімен керемет. Соны біз көру үшін, қызықтау үшін тау асып, қыр асып, соны жаямыз құда қаласа малды. Сіздерде мынау шетелдігі бар, өзіміздің еліміз бар, Қазақстан бар. Келіп көріп кетулеріңізге болады. Құда қаласа мына осы жақсы бәрі керемет болып тұрады. Соған келіп көрулеріңізге күтіп алуға біз дайынбыз. Келіңіздер, көріңіздер. Әрбір болар істің басына жақсы келер қасына деген. Қандай маман иесі болсаң да ең бастысы бастаған ісіңді соңына дейін жеткізе білуде. Оңды істің қиындығын жеңіп қызығына шомып, жемісінен дәм татсаң, сонан асқан бақыт бар ма? Еткен еңбек жемісін көре беріңіз деген ниетпен біз де темір тұлпарды тізгіндеп қайтуға бел будық. Әлі де айтылар әңгіме көп еді, бірақ кешкі таудың салқын лебі бізді елге оралуға асықтырды. Біз әлі де бір оралып соғармыз деген ниетпен жолға шықтық. Артымызда мыңғырған отарын үйге бұрған Еркінбек мырза қала берді. Айтылар қызық көп болса, біз тыңдарға даярмыз.